Бесқауға ауылында 500-ге таяу үйдің түтіні түтеп тұр. Ауыл әкімі Жанат Ибраевтың мәліметі бойынша әлеуметтік көмекке мұқтаж әлжуаз отбасылар жоқ. 2016 жылы 6 сәби дүниеге келіп, адам саны көбейген. Жалпы ауылдағы ауыз түйіс жақсы деп сендірді ауыл әкімі. 2016 жылы 398 мемлекеттік қызмет көрсетілді. 2017 жылдың 1 қаңтарына дейін есеп бойынша ауылда қарамал саны 2419 бас құрап отыр. Оның ішінде сиыры 1815 бас. Қой мен ешкінің саны 1839 бас. Жылқы саны 395. Ауыл бойынша 11 шаруа қожалығы, 8 жеке кәсіпкер бар. Жыл бойы істелген жұмыстарға тоқталсақ, биылғы қыста қалыпты жүруде. Ауа райы қарлы болып тұр. Ерте түсті. 2014-15 ауыр қыстақтан сабақ алған тұрғындар ерте күзде жем шөптерін даярлап алды. Ауыл сыртында орналасқан үй иелері қар ұстағыштар тосқауылдар қойып, біраз керек жарақтарын жасап алды. Алайда тұрғындар бұл мәліметпен мүлдем келіспеді. Ауыл шетінде тұратын мына азамат екібасыз әкімі келеді деп көшені тазалағанда үйімді қарды үйінің ауласына итеріп тастағанын айтып ағынан жарылды. Мен міне биыл вообще қардың астында қалдым. Суға кететін түрім бар вообще. Қар деген бұрын буквально жаңа ауылдың кісілері өздері сол сұраватыр жағдайымды қалайсың ана. Сіз өзіңіз келіп көріп кеттіңіз жағдайды. Әйтеуір келдіңіз, буквально әрдеген бар. Әйтпесе мен сіз өзіңіз кел деп тұрған бәрі біліп тұр мәдір. 2015-те суға кеткен. Мал бәрі ауылдың кісілері жиналып бұзау бәрі батып жатқан алып шыққан үйге су кетіп жатыр. Иә биыл вообще мына көшені акимат тазалау керек қой өзі. Көшедегі жолды үйдің атын өзіміз жарайды. А көшеде вообще былай кетті. Анау ертең маған бірақ айтады. Мен уже күл төгіп жатырмын жан жақ. Басты мәселе қалаға қатынайтын жедел жәрдем көлігінің мәселесі болды. Бас ауырып, балтыры сыздайса, ауыл тұрғындары тіпті жергілікті медбикеге қоңырау шалып шақырта алмайтын көрінеді. Ауыл әкімі Жанат Ибраевтың баяндамасында 85 үй телефонға 26 үй ғаламтор желісіне қосылды дегені қалай болғаны. Ауылдың әкімі есенде свет өткізді, телефон өткізді деп, бірақ телефон істемейді зу. Жұмалап болмайды телефон. Анау кабелді үзіп кеткен касетпен. Соны телефонист айтады, соқта дейді, анау істемей қалады дейді. Өздеріңіз білесіздер, бізде мына сотовый телефон ұстамайды. Жуырда ауырып қалып давлением болды. Врач қазандаған, телефон алған жоқ. Сондықтан көшеден звондым, көшеде айтады, одар телефон алмайды дейді. Алдыңғы жылы светный линиясы өтті. Сонда касетсот ана мені біздің телефонды нені тіліп өтті. Сынды. Содан кейін осы жылда біз 3 рет телефон алдық. Новый телефон. 11 мыңдыкін алдық, 17 мыңдыкін алдық. Не келмейді дегенсің. Кейбіреулер түседі, кейбіреулер түспей қалады. Ауыл тұрғындарын қашанда ауыз су мәселесі толғандырады. Жыл сайын есептік кездесулерде осы сұрақ қалт жіберілмейді. Осы жолы да тұрғындар ауыз судың жай күйін білмек болды. Ауыл әкімі біледі, мен таң. Ауыз су кілімсейді, оған сөз жоқ. Мына кісілер алып, біз енді пайдаланатынымыз басқа құдықта, оқызығы 2 айдан астап уже істемей тұр. Оны біз ауылдың тракторы бар, акиматтың сол су 3 тонналық немен бөшкесімен әкеліп құйып бересің бізге. Біз айына 1 рет соны ақысын 2000 төлеп содан аламыз. Сол қазір істемей тұр. Біз енді квмді жағдайды енді тасуға да болмайды. Ұшақ келмейді су. Жаңа қабылдаушыға айттым, біз ана ішіп жатқан су жарамайды дедім. Бұл кісі өзі айтты, дұрыс ол жарамайды, мен бәріне де айттым дейді. Бірақ бүкіл ауыл су құдықтан ішіп жатыр. Ана жердегі құдық сынып қалды. Қазір трактористер бүкіл ауыл кісілерге сол судан тасып кетіп жатыр. Семьяда су жаман нәрседен. КВ-ні біз алып келіп, трактормен құйып алсақ, ол бір күнге ғана жарайды ана су. Бұзылып кетеді. А күнде келіп тұрып, сонау бөлімшеден біз КВ-ні алмаймыз. Жасырын жарайды енді қыста. Жол жоқ ана мынау. Құдықты осыдан 1,5 жыл бұрын жалға алған мына азамат бұл жағдай 130 мыңға сатып алынған насостың жанып кетуіне байланысты туындап отырғандығын жеткізді. Және жөндеу жұмыстары қызып жүріп жатқандығын да баса айтты. Бұл мәселе 10 күннің ішінде шешімін табады деп сендірді. Ал екібастұз басшысы Қайрат Теміршотұлы да бұл мәселеде өз толықтыруларын жасады. Су жеткілікті бола ма, жеткілікті емес па, қалай болатын? Февральдың 15-інде біз результат аламыз. Сосын проектная документация будем заниматься. Биыл біз 3 ауылдарға Ақкөл,
Төртүй және Шықалдақ ауылдарында проекттары жобасын, сметалық жобасын сеп жатырмыз. Енді мында жеткілікті су болса, жердің асында, сонда сіздердің ауылыңызда да проект смета жобалық біз жасаймыз. Көшені жарықтандыру мәселесі де тілге тиек етілді. Өйткені ауыл тұрғындары түнгілік уақытта көше шамдары жағылып тұрғаннан қарағанда сөніп тұрғандығын байқаған. Және енді айтылып отыр, және 24 миллион көше освещение берілді. Бірақ мен фонар, үйдің қасындағы фонар уже жақтай жанған жоқ. Бесіздің алдындағына жақты, қабыты для показухи. Можно 500 жақты жыл жанбай тұрып отыр. Ауылдарда мал өсімімен бірге мал ұрлығы да белең алып тұр. Осы орайда Екібастұз қаласы ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметінің басшысы Елнұр Букаев егжей-тегжейлі баяндама жасады. Алайда ресми түрде жасалған мәліметке жиналғандардың бір қатары түсінбей дал болды. 25 жыл болды. Мен ана бала сөйлеп тұр, мен Останадырдың келген қыз болсын, не себептен осы қазақ тілді дамыту жағында неметпейді. Ақша деген бөлініп жатыр. Осыныз басқұлттың тілдерден қазақша сайрап тұрады енді өзіміздің мына азаматтарымыз. Бір тілде ұққан сөз ұққан жоқ жаңа айтқан сөзіне. Ауыл тұрғындарының хал-ахуалын жылдан жылға жақсарту мақсатында хоккей кортын салып, жеңіске 70 жыл саябағын абаттандырып, көшелерде шағын тренажерлар мен балалар ойын алаңқайларын орнату жоспарлануда. Сондай-ақ Бесқауға ауылының тұрғындары қалта телефондарын кедергісіз қолданулары үшін байланысты орнату мәселесі оңтайландырылып жатыр. Десе де алтын алқа иегерінің осы күні айтары көп болды. Көкейінде жүрген сұрақтарды Екібастұз басшысына жеткізуге барын салып жатты. Көп балалы ана ауылдағы барша азаматтардың атынан арнайы дәрігер бөлуді сұрады. Сондай-ақ ауылдан қалаға қатынайтын жолды да айтпай кетпеді. Көп сұрақтың түйінін шығарған Екібастұз басшысы Бесқауға мен Қоянды ауылдары бірігіп, аталмыш ауыл орталық болып қалатындығын жеткізіп, кездесу соңында ауылдықтарды бір қуантты.